Al Ырғыз ауданында 20-дан астам сайлау учаскесі бар. Мұндағы халық та таңда таңдау жасауға келіп дауыс берді. Арасында жасы үлкені де, ел ертеңі жастар да бар. Бәрінің мүддесі ортақ: аудан, ауылдың дамуы, өркендеуі. Сайлау барысын әріптесім Нұрболат Қуантайұлы айтып береді. Ең алдымен аудан орталығындағы 218-ші сайлау учаскесіне табан тіредік. Мектеп қабырғасындағы бөлімшеде 900-ге жуық дауыс беруші тіркелген. Солардың ішінен ең алғашқы болып еңбек ардагері Мерхан Дуанбеков өз таңдауын жасады. Биылғы жылғы аудан әкімдері сайлау жөніндегі пилоттық жоба ауданда өтіп жатыр. Дауыс беріп өзім таңдауымды жасадым. Жастар да белсенді. Олар маңызды сәтте дауыс беріп өз үнін қосты. Әкім сайлауына бірінші рет келіп тұрмын. Және осы әкім сайлауы біраз ауыл мәселелерін шешеді деп ойлаймын. Мен өзім белсенді жаспын. Жастардың саяси науқанға қатысқаны өте дұрыс. Себебі жастар Қазақстанның болашағы жастардың қолында. Сондай-ақ 217 мен 219-шы сайлау учаскесіне таңмен ағылған азаматтардың қатары көп болды. Бұл сәтті оңтайлы пайдаланған байқаушылар да саяси науқанның әділ өтуін бақылады. Әркім өз таңдауын жасайды, әрине. Осы таңнан бері қаншама ағылып жатқан халық, біз енді 6-ға 15 қалғанда келдік. Кандидаттарды сайлау үшін құрылған 219 учаскеге бақылаушы есебінде қатысып отырмын. Дауды мәселе ешқандай заңбұзушылықтар болып жатқан жоқ. Барлығы жақсы өтуде. Негізінен әрбір учаскеге арнайы бекітілген сайлау комиссиясының төрағалары бар. Олар мейлінше келушілерге саяси науқанның өзіне тән ережелерін түсіндіріп, барынша қолдау көрсетті. Соның ішінде мүгедектігі бар азаматтар үшін де бар жағдай жасалған. Айталық, бұл санаттағылар өз дауысын көрсетілген учаскеге келмей-ақ үйден де бере алады. 4 өтініш келіп түсті. Сол мүгедек азаматтар, ауырып жатқан кісілер және сол ауырып жатқан кісілердің күтімін жасауға жасайтын азаматшалар. Урна дейді ғой, жәшік дауыс беру. Бір тұрақты жәшік және екі сол үйден дауыс алуға арналған тасымалданатын екі жәшік болады. Сол жәшікке сағат 12-ге дейін өтініштер келіп түсті. Сол 12-ден кейін біздер жұмысымызды жалғастырдық. 219 сайлау учаскесі бүгінгі таңғы сағат 7-ден бастап жұмысын бастады. Біздің сайлау учаскесінде барлығы 941 сайлаушы тіркелген. 4 сайлаушымыз денсаулығына байланысты үйінен дауыс беруге өтініш білдірді. 3 сайлаушымыз елді мекендерге іссапарға кетуіне байланысты тіркеуден шығару куәлігін алып кетті. Ең қарт сайлаушымыз жас 82-де. Сонымен қатар барлық бөлімшеде алғаш боп таңдауын жасағандарға түрлі сыйлық та табысталды. Сайлаушылардың ішіндегі ең белсенді, ең жасы үлкен сайлаушылардың бірі бүгін келіп дауыс беріп жатқаныңызға көп көп рахмет. Мына бүгінгі сайлаудан сізге естелік аға. Айта кетейік, аталған ауданда барлығы 22 сайлау учаскесі құрылған. Оның 5-еуі аудан орталығында болса, қалғаны 17 елді мекенде орналасқан. Сондықтан Жолай Қалыбай ауылдық округіндегі сайлау учаскесіне барудың сәті түсті. Мұндағы саяси доданың тыныс тіршілігімен танысып, ауыл тұрғындарының өтінішін де тыңдадық. 18-ге толған күннен бастап енді осы дауыс беріп, барлық сайлауда атсасып қатысып келе жатырмыз. Мектепті жаңадан салып берсе, заманауи балаларымыз оқитын, спорт менен әртүрлі шараларға қатысатын сондай мектеп болса деймін. Сосын бір шағын ғана алаңымыз бар, балаларға салып берген. Осы мектепте бұрын директор болған кісі. Енді соны да кішкене үлкейтіңкіресе. Жалпы дауыс берушілер алда әкім боп сайланатын кандидаттан үлкен үміт күтеді. Ауыл халқының әлеуметтік әлеуетін арттырып, өскелең жас буынға мейлінше қолдау көрсетсе дейді. Біз байқағанда жергілікті комиссия мүшелері өз жұмысын тыңғылықты жасап жатыр. Олар әрбір келушінің құжаттарын тексеріп, бюллетендерін тапсырды. Осылайша халық өз қалаулысын сайламақ. Нұрболат Қуантайұлы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.